Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен мен БККРМП, достар. Мен бүгін Black Russia ойынын ойнап жатырмын. Не, әрине, бұл қандай ойын десеңіздер, бұл Black Russia ойыны, астында описанияда сілтемесі тұратын болады. Мен қазір FM деп жазып көрейін. Өткенде мен қарағымда 100-ге жеткен еді уже репутациясы. Қазір 12 ғана болып қалыпты. Неге бұлай болды? Сіздер білесіздер ма, білмейсіздер ма деген секілді. Менде қазір автопаркта BMW M3 бар. Иә, әрине, бұл өткенде көргендеріңіздей, мен бүгін жаңа автопарк қосам ба деп жатырмын. Қандай автопарк десеңіздер, Чирок па, сондай алайын деп жатырмын. Былай қарасаң, барлық семьяларда дегендей, біраз семьяда Чирок машиналары бар десе де болады. Қазір мен ОПГ ма бірдеңке мына жерден көре салайын. Егер сіздердің араларыңызда ОПГ болатын болса, обязательно кіріңіздер. Патрон қоссаңыздар, 250 мата полный болып тұр әзірге. ОПГ керек, сол ОПГ болса, патрон қоссаңыздар деген секілді ғой. Себебі кірем деп жатқандарға, әрине, кірулеріңізге болады. Мен описанияға немесе комментарияға ВК-ның ссылкасын қойып кете саламын. Мына жерден қазір ОПГ көрейін, ОПГ жоқ екен. Бір нормальный ОПГ болатын болса, патрон қосса деген секілді ғой. Патрон қосатын болса, вообще-то кайф та уж. Иә, әрине, қазір мен бензин істей салайын. Бензинім почти таусылды. Қазір семьяда бензин бар негізі. Сол бензинді көре салайын. Не алса, менде походу болу керек сол интервентте ма, сонда болу керек, сол жерде болатын шығар деп ойлаймын енді. Иә, тұр екен. Қазір использовать істей салайын, нормально. Полный бак істеп қоя салу керек негізі, бензин алып. Бензин деген вообще не емес, вообще 750 ғана тұрады, 750 рубль. Ол вообще уже ақша емес болып қалды да. Иә, әрине, бомждарыңыз болса, арада кірсеңіздер, оған да көмек береміз деген секілді ғой. Лицензияңызды алып деген секілді, ар жаққа лицензия алып беруіміз де мүмкін. Мен бұрын Реторда деген семьяда болғанмын. Сол семьяда біздің глава боссымыз маған алып берген болатын. Мен осы бастағаныма 3 айдай болып қалды, Black Russia бастағаныма. Иә, әрине, мен онша опытым жоқ, ойнай алмаймын деген секілді ғой. Қазір мен арада тез тез өткізіп жібере саламын. Барғанда Чирок па алатын там енді. Сол лицензия алып берген болатын маған Реторданың басшысы. Қазір мен келдім уже, мынау Чирок тұр ғой, сол Чирокты алатын там. Қанша деп жатыр? 475 мың дей ма? Ойбай, мынау жаңа, иә, 2 километр деп тұр пробег. Жаңа машина, 475 мыңға сатамын деп тұр екен. Ол, ну, вообще ешкім алмайды даже, түсіріп алады ғой. Қазір маған птес сұрадым, птес берді. 2 километр, 450 мың, гос игнос, аккумулятор, ештеңке де жоқ. Бұл осыны ала саламын. Гос 450 дейін, 450 мыңға алатын боламын. Ол ешкім алмайды оны по любому, гостовый ценаға ала салу керек. Қазір 450 дедім, 455 дейді, по любому 400-ге береді ол. Болды, открыть етсе. Достар, құр арнаға тіркеліп отырыңыздар. Иә, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып деген секілді ғой. Мен бұл видеоны таңертең түсіріп тұрмын. Телефон лагать етеді, иә, әрине, слабый пока что, алған жоқпын. Олай алып бер деп айтпаймын. Не алса, өзім жұмыс істеп жатырмын телеграмнан. Сол телеграмнан жиналса, алатын шығармын деген ойдамын. Нормальный телефон алу керек алғаннан соң да. Қазір маған, мінекей, жіберді, мінекей, Чирок, 450 мың теңге болды. Сатып аламыз, қабылдаса болды. Қабылдайды, неге қабылдамайды деген секілді ғой, өзі ұсынып тұрған цена болды. Қазір мен бұны автопаркқа қосатын боламын. Алдымен үйге алып барып, парковаться етіп, сосын автопаркқа қоса саламын. Сол жақтан удобно болды. Қазір телефон лагать етіп жатыр че. Е, мына руль жіберілмей қалды. Йоу, осылай кнопка басылып қалып жатыр. Басылып қалып жатыр дегенде, мына рингтен шығып па, білмеймін неге екенін, резко басылып қалды руль. Мына поворот жанып кеткенше өзімен өзі, ё-моё, мынау не енді? Иә, әрине, достар, арнама тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. 500 подписчикке скоро жетеміз, Алла қаласа. Оны да жеткізіп тастасаңыздар, осы видеоны достарыңызға таратып немесе Black Russia ойнайтын достарыңыз бар болса, соларға жіберсеңіздер, осы Black деген серверде ойнайтындар болса. Иә, әрине, осы ойынды скачать ету үшін описанияда тұрған сілтеме арқылы скачать етулеріңізге болады. Кіресіздер, скачать етесіздер, лаунчерді скачать етіп алып кірсеңіздер, загрузкасы болады. Мен қазір, мінекей, қысқартып, мына жерден ба шығара салам, қоя салам, мына жерге парковать ете салам. Зеленый зонада уже болмайды ше, зеленый зона дегенде. Болды, парковаться еттім. Сол достарыңызға жіберсеңіздер, кіріңіздер, достар. Скоро 500-ге жеткізіп тастайық. Солай, қазір мына добавить семья болды, добавить етілді. Иә, достар, болды, осымен видеоны соңына жақындады. Арнама тіркеліп, лайк басып жіберсеңіздер. Сонымен, достар, видео соңына жақындап келе жатыр. Сіздермен мен, Бека КРМП. Келесі кездескенше сау болыңыздар, достар.